бір нәрсе бар, Алланың бізге беретін бір қабілеті бар да. Бірақ екінші нәрсе бар, ол қабыл болуы бар. Бір адам бар, мысалы, Аллах Тағала оған зейін беріп қояды, тез қабыл алады, қабілеті бар да. Біреу қазір келіп намаз бастады, екінші күні алды да мұғалім сәниге бастап, дереу әліппені үйреніп, Құранға түсіп кетті. Үшінші күндері Құранды зуылдап оқып жатыр. Алла оған қабілет беріп қойды, жақсы қабілет. Бірақ бұл маңызды ма, жоқ, бұл қатты маңызды емес. Маңыздысы ол Алланың алдында қабыл болу маңызды. Алланың алдында қабыл болса, кішкентай амал болса да ол сауабы ұлық болады. Себебі Құранда Аллах Тағала не еді? Фастаиду билля аллази халақал маута вал хаята лияблуакум айюкум ахсану амала. Ол сол Алла өмір мен өлімді жаратты, сендерді сынау үшін деді. Қалай? Кім ең көркем амал жасайды деді. Кім ең көркем? Бұл жерде Аллах Тағала айтқан жоқ, кім ең көп амал жасайды, кім ең үлкен амал жасайды деп айтқан жоқ. Үлкен амалдар бар, кіші амалдар бар, біз бәріміз білеміз. Үлкен амалдар Алланың парыздары бар. Қажылық парыз, намаз парыз, үлкен зекет беру парыз. Бірақ кішкентай амалдар бар да, мұсылманның жүзіне жылы қарау, әдеп деген секілді. Кішкентай амал секілді біздің көзімізше. Бірақ Алланың алдында ең маңыздысы ол қабыл болған амал. Кішкентай болса да қабыл болған амал.